Бәріне сәлем достар, бүгін мен сіздерге сметанник пирогын жасауды үйрететін боламын. Ол үшін бізге ең алдымен ұн қажет, және де қант, жұмыртқа, 15 немесе 20% қаймақ, разрыхитель және де маргарин керек болады. Осылардың бәрін дайындап алған соң, ең алдымен тестамызды жасауға кірісеміз. Ол үшін 300 грамм ұнға 150 грамм маргаринімізді қосатын боламыз. Оның үстіне майды салып, оның үстіне қантымызды қосып, жақсылап араластырамыз. Міндетті түрде ас содасын немесе разрыхитель қосуды ұмытпаңыздар. Мен өз жағдайымда разрыхитель қостым. Одан соң оны жақсылап қолмен араластырамыз. Тестамыз песочный болатындықтан міндетті түрде осылай екі қолмен жақсылап майды ұнға араласатындай етіп, жақсылап араластырып шығу қажет. Видеодағыдай осындай песочный тесто дайындап аламыз. Осылай дайындап алған соң, келесі кезекте оның үстінен осылай жұмыртқамызды жарып аламыз. Жұмыртқамызды қосып, тестамызды қолмен араластырамыз. Тестамыз бірігіп, бір-біріне әбден араласқанша осылай қолмен қозғалтып отырамыз. Тестамыз видеода да осы жұмсақ болып шығу қажет. Қамыр сұйық болмауы керек, сондықтан илеген кезде жақсылап илеңіздер. Қамырды илеп болған соң салфанға немесе стричке орап, холодильникке жарты сағаттай уақытқа қалдырамыз. Ал келесі кезекте пирогтың салмасын жасауға кірісеміз. Ол үшін бізге 400 грамм қаймақ қажет болады. Мен 15% қаймақты қолдандым. 20% қаймақ қолдансаңыздар да болады. Қаймағымызды салып алып, оның үстінен 150 грамм қантымызды қосамыз. Қаймақ пен қантты жақсылап венчикпен араластырып аламыз. Қантымыз толық қанды ерігенше араластыру қажет болады. Венчикпен жақсылап араластырып болған соң, оның үстіне жұмыртқамызды қосатын боламыз. Жұмыртқаны жарып алып, венчикпен жақсылап араластыруымыз қажет. Дәл осындай әдіспен сметанник пирогтың орнына творожный пирог жасасаңыздар да болады. Тек ол кезде қаймақтың мөлшерін азайтып, творог қосып, дәл осы әдіспен араластыру қажет болады. Жұмыртқамызды қосып алған соң, салмамызды жақсылап венчикпен бір тегіс сұйықтық болғанша араластырып аламыз. Келесі кезекте осындай формочканы майлап аламыз. Тестамызды екі бөлікке бөліп, үлкендеу бөлігін формаға қойып шығамыз. Бұл біздің пирогымыздың астыңғы бөлігі болады. Қолымызбен жақсылап осылай жайып шығамыз. Қамырымыз бір тегіс болып жайылғаннан соң, оның шеткі бөліктерін жасайтын боламыз. Саусақтарымызбен тестаның шет жағын көтеріп, қалдырылған тестаның жарты бөлшегін осылай пирогтың қабырғаларын жасауға қолданамыз. Формаға осылай тестамызды орналастырып шығамыз. Оның бір тегіс болуын қадағалаймыз. Одан соң оның үстінен дайын тұрған салмамызды құйып шығамыз. Салмамызды құйып, тестамыздың бетіндегі салманы осылай тегістеп шығамыз. Егер қисық болған жағдайда, ал егер түсі құйылса, оны тегістеп қажет емес. Форма осылай пирогымыз салып болған соң, қызып тұрған пешке 180 градуста 35-40 минутта пісіріп аламыз. Біздің сметанник пирогымыз осымен дайын. Оның үстіне осы сахарный пудра қоссаңыздар болады, өз қалауларыңызға қарай. Пирог өте дәмді, жұмсақ болып шықты. Пирогтан форманы шешпей тұрып, оның суығанын күтіңіздер, сонда пирогымыз әдемі болып шығады. Сметанник пирог өте дәмді болып шықты. Міндетті түрде үй жағдайында жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Менің YouTube каналымда өзге де рецепттерді таба аласыздар. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын.